Әкесінің қызы деген әңгіме расында да әке мен қызы арасындағы байланыстың мықты екендігін көрсетті. Баршаға қайырлы күн, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бірде 55 боймен 100 кг салмақпен адам өмір сүреді. Оған өзінің күнделікті тамақтану әдетін өзгерту түгілі, тіпті киіну немесе ваннаға түсу күннен күнге қиындық тудырады. Бірақ барлығы бір уақытта өзгереді. Оның қызы Аманданың бүйрегінен ақау табылады. Дәрігер оның бүйрегін алу ең дұрыс шешім екендігін жеткізеді. Әкесі бірден өзінің бір бүйрегін беретіндігін мәлімдеп, Аманда, уайымдама, мен бүйрегімді беремін деп қолдау білдіреді. Нефролог әкесіне мұқият қарап, артық салмақ үшін оны донор ретінде қарастыра алмайтындығын жеткізеді. Кейін әкесі өзінің тамақтану жоспарын құрастырып, фастфудтан бас тарта бастайды. Ең қиыны су, шай, кофені алмастырып жүрген Кока-коладан бас тарту ол үшін ең қиын болады. Қызының күннен күнге жағдайы нашарлап, әлсіреп, оның артқа шегінуіне жол бермейді. Әріптестері, достары, көршілері 20 кг тастағаннан кейін айырмашылықты көре бастайды. Қайта қаралуға келгенде, сізді тану мүмкін емес, дейді дәрігер. Қаншаға арықтадыңыз дегенде әкесі 35 кг дейді. Өзінің қызын құшағына басып, енді бүйрегімді қызыма беремін дейді. Томи, менде жағымсыз хабар. Сіздің қан тобыңыз қызыңыздың қан тобымен сәйкес емес, дейді дәрігер. Үстіне мұздай су құйылғандай сезінген әке өзінің қызына бүйрек сыйлай алмағандығын түсінеді. Керісінше қызы әкесіне салауатты өмір салтына оралу сыйлығын сыйлайды.